әлемнен бірер хабар. Гонконгте жүздеген адам шеруге шығып, полицияның демонстранттарға шын оқ атқанына наразылық білдіріп жатыр. Кеше Қытайдың 70 жылдығына орай өткен манифестация кезінде 18 жасар шерушінің кеудесіне оқ тиді. Қазір ол ауруханада жатыр. Дәрігерлердің айтуынша оның жағдайы қалыпты. Бүгін көшеге шыққандардың сөзінше тәртіп сақшылары осылайша адам өлтірмек болды. Бірақ полицейлер өздеріне қауіп төнгендіктен заңға сәйкес қаруға жүгінгендерін мәлімдеп отыр.